Нұрсултан қаласында техникалық және кәсіптік білім беру саласының әлеуетін көрсететін World Skills Қазақстан 2019 5-ші республикалық чемпионаты өз мәресіне жетті. Республикалық деңгейде 38 құзыреттілік бойынша қабілет пен білімді қатар шыңдаған 400-ден астам жастарымыз өз өнерлерін көпшілікке паш етіп бақ сынасты. Облысымыздағы Мирас колледжінің жастары білім мен дағды, қабілет пен білікті да танытатын республикалық чемпионатта өз шеберліктерін көрсетіп, жүлделі орынмен оралды. Чемпионатқа қатысушылар екі күнде World Skills-тың 38 мамандықтары бойынша сайысқа түсіп, таңдалған құзыреттілікте медаль ұтып алу мүмкіндік үшін жарысқан. Байқауға қатысушылардың жұмысын 500-ге жуық сарапшы бағалаған. Осындай республикалық деңгейде өткен байқауда 400-ден астам студенттердің арасынан топ жарған Мирас колледжінің жалынды жастары. Шаштараз өнері бойынша Герасимова Виктория түрлі шаш үлгілерін жасап, өзінің қабілеттілігімен көптің көңілінен шығып, қола медальді қанжығасына байлаған. Конкурс был очень... Конкурс өте қызықты, әрі қиын болды. Күндістіні дайындықтың арқасында жеңіске жеттім. Әрбір қатысушы өзінің деңгейінде дайындықтары мықты. Осындай байқауда маған сенім білдіріп, қолдау көрсеткен Мирас колледжіне алғысым шексіз. Келесі жылы бұдан да жоғары жетістікке жетеріме сенімдімін. Қарсыластарым өте мұқты болды. Жарыстың деңгейі де жоғары. Мен бар күшімді салып, өз талантымды көрсете білдім. Келесі жылы бұдан да жоғары дайындықпен бірінші орынды иеленетініме сенімдімін. Бар қатысушыларға сәттілік тілеймін. Тек биіктен көрінуіне тілектеспін. Жеңімпаздарды жеңістерімен құттықтауға оқу ордасының тәлімгерлері мен студенттері жиналды. Сапалы білім мен саналы тәрбие беріп келе жатқан оқу орнының бұл сайысқа екінші мәрте қатысуы. Студенттердің дәл осындай республикалық деңгейдегі байқауларда көрсеткен жетістігі колледж деңгейінің жоғары екендігінің бірден бір дәлелі. Республикалық 5-ші чемпионатқа біз қатыстық, World Skills. Осы чемпионатта 38 құзыреттіліктің ішінде 3 құзыреттілікпен қатысып отырмыз. Соның ішінде біздің шаштараз өнері 3-ші қола медалінің иегері болып отыр. Виктория Герасимова. 2-ші бізде медальонымыз бар. Әкімшілік жөнінде сетевое администрирование. Және 3-ші графический дизайн бойынша бізде сертификатқа ие болып келіп отыр. Біз биылғы жылы 2-ші рет қатысуымыз. Былтырғы жылмен қараған кезде 2 орнымыз қосылып келіп отыр. Осы чемпионатта алған жақсы өзімізге әсерлеріміздің барлығымен өзімізге жоспар қойып отырмыз. Келесі жылы одан да жоғары жетістерге жетеміз деп. Бұл жетістерге жеткеніміз мына адами әлеуетті басқарма басшысы Рахымбек Қуатбекұлы Жолаевтың басшылығымен деп отырмыз. Сонымен қатар Рахия Арынна, Нұрсұлу Әбдешинаның қолдауларымен осындай үлкен жетістерге жетіп отырмыз. Келесі жылы бұдан да үлкен жетістерге жетіп, басқа да компетенцияларды қосып, медальдарымыз көбейеді деген жоспарымызды жасап отырмыз. Білім нәрін жас ұрпақтың бойына сіңіру әрбір ұстаздың басты борышы. World Skills Қазақстан 2019 5-ші республикалық чемпионатқа өздерінің қажырлы еңбегімен талантты да талапты студенттерді жеңіске жетелеген Мирас колледжі ұстаздарының еңбегі айрықша. Шаштараз құзыреттілігі бойынша өңірлік сайыстан 1-ші орын алған қызды Герасима Викторияның сарапшысы ретінде бардым. Сайыс өте жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Бұл Қазақстан бойынша 5-ші чемпионат. Бүкіл өңірден 400-ге жуық сарапшылар 38 компетенция бойынша өз қатысушыларын алып келді. Шаштараз құзыреттілігі бойынша біздің Герасима Викториямыз 3-ші орын алып келді. Және сайыс барысында басқа өңірден келген сарапшылардан үлкен әдіс алмасу болды. Көп әдістемелік бағыт бойынша бір-бірімізбен ақылдасып, бөлістік бір-бірімізбен. Бұл да келесі дайындыққа үлкен үлесін қосып, үлкен жетістіктерге жетуге мүмкіндік береді деп ойлаймын. Керемет нәтиже көрсетіп, биіктен жүлдегер атанған жастар бұнымен тоқтап қалмайды. Алдағы уақытта қабілеттерін шыңдап, оқу ордасын биіктен көрсетуді мақсат етіп отыр. Ақнұр Нұржанқызы, Абылай Айдарбеков, Аға қоғамдық телеарнасы.